Отан қорғау азаматтық парыз әскерге шақыру науқаны аясында болашақ сарбаздарды салтанатты шығарып салу шарасы өтті. Бір жылдық үлкен өмір мектебіне аттанған әр жігіттің бойында қайрат, жүрегінде жігер барын байқадық. Қарағанды гарнизонына қарасты 50-185 әскери бөлімінің сарбаздары әскери бөлімімен аға буын әскерилермен қоштасты. Мерзімді қызметтің 56 сарбазы үйлеріне аман-есен оралады. 610-ші Нүркен Әбдіров атындағы авиациялық базада отан алдындағы абыройлы міндеттерін атқарған азаматтарды салтанатты түрде шығарып салып сәттілік тіледі. Рахмет. Енді өз отандарын өздерін алдарына қойған мақсаттар орындалды, отанын қорғады. Енді ары қарай өзінің әке шешелеріне барып жұмыс істеп семьяларын асырауға жақсы мужественный болып тұруға барлықтарын өздерін көрсетті осы жерде. Бөлімнің барлық жеке құрамы саптық алаңда жиналып қызмет еткен жігіттерге көпке үлгі болған үшін алғыс айтылды. Осыдан кейін туыстаушы тобы мен құрметті қарауыл взводы саптық алаңға бөлімнің жауынгерлік туын алып шықты. Борышын атқарған жігіттер әріптестерімен қимай қоштасты. Жауынгерлер соңғы саптық қадамдарын жасап, құжаттарын, грамоталар мен мінездемелерін алып офицерлермен қол алысты. Әскери қызмет тәрбиеледі деген сарбаздар кәсіби маман ретінде де үлкен тәжірибе алған. Бүгін міне бізде отан алдымызға борышымыз өтеп аяқталдық. 50-185 әскери бөлімінде көптеген қызықтар болды. Бізде көбінесе оқ ату, шайқ айттау, нарядқа түсесің, өзің жеріңді қорғайсың. Негізі армияда ең негізі күшті. Қасыңда жауынгерлік дос табасың, ата-анаң қадірін білесің. Мерзімді қызметте бір жыл ішінде сарбаздар көптеген оқу жаттығулардан, шерулерден және дабыл бойынша көтерілулерден өтті. Күн сайын жігіттер рухты ғана емес, дене дайындығын да күшейткен. Сонымен бірге жауынгерлер ұбытына есептемей, елдің жоғары оқу орындарына түсуге мүмкіндік алды. Қызметте үздік нәтиже көрсеткен 7 жауынгерге жоғары білім алуға тегін мүмкіндік берілді. Еркеғали Бекболат, Николай Шевелев, 5-арна.